медалң қиылысу нүктесінің координаталарының қосынсына тиісті аралықтар дейді yeah. так координаталардың қиылысу нүктесінің қалай табамыз енді мен оны вектормен шығаруға кеңес беремін yeah. так а координатасы қазір мен о, бір жолмен көрсетеді саламын оны шығарудың жолдары көп шығарудың шол, жолдары көп өте мен не істей саламын мен қазір медиана арқылы шығарамын ортасын тауып аламыз аламызба теоремасы бар емес па ба, дейді так кеттік мен а е дей салайыншы мынаны а е деген ә, вект, ә, вектордың то есть ол медиана ғой енді менде координатасын тауып аламын ол үшін маған е керек бірінші е ні қалай табамыз б мен с ның ортасында тұрғандықтан б мен с ны қосамын екі мен төртті қоссам алты екіге бөлемін үш болады алты мен екіні қосамн сегіз екіге бөлсем төрт болады енді а е нің координатасын тауып аламын Так, а е-нің координатасы не болады сонда? Е-ден а азайтады. 3-тен минус 1-ді -да азайтсам 4, 4-тен 1-ді -да азайтсам 3. Так, табылма, табылды. Енді а о деген вектор, а о деген вектор бізде теорема бойынша қиыл нүктесінде төбесінен бастап санағанда 2-нің бірге қатынасындай. То есть, мұна жер 2x, мұна жер x деген сөз бұдан не қорытынды шығады менде ао деген вектор неге тең екен ае деген вектордың үштен екі бөлігіне тең осы жер түсінікті ма ао деген вектор ае деген вектордың үштен екі бөлігіне тең так сонда мен не істеймін қазір мына ішіне үштен екіні көбейтемін а екінің не болады үштен сегіз болады и бір болады ішіне 40... а екі болады да ішіне көбейткен кезде үштен сегіз и екі так енді оның координатасы менде белгісіз ғой ө ө, 0 деп жазатынмынғо мен икс игрек қой о деген мына қиылысу нүктесі как енді мен ао векторын жазайшы, ол неге тең ол одан а ны азайтқанға тең ғой яғни икстен минус бірді азайтсам икс плюс бір y y-ден бірді азайтсам айтсам. минус 1 ғой мен осыны мынаған теңестіремін өйткені осы жерден не істедім мынамен мынаны теңестіремін мына мен мынаны теңестіремін Кет, X плюс бірді мынаған теңестірсем не болады мынау бізде тең деп жазп мынау екі бүтін үштен емес па оны бірді азайтсам не болады онда x тең мында бір бүтін болады x шықты y минус 1-ді мынаған теңестірсем y тең мына жерден сразу жаза салуға болады ауызша ол, ол үшке тең болады енді осыны не істейміз қосамыз дейді координаталарын қосыңыз дейді онда не болады 4 бүтін 3-тен 2 шығады координаталарын қосындысы осы сан қай аралықтарда жатыр дейді жалпы не дейсіздер бұған қиылсу нүктесінің координатасы негізі жауап бізде сұраса былай болар еді міне жауап мынау бірақ бізге осы екеуінің қосынсы қай аралықта жатыр деп жатыр с ф ә, с е ф те жатыр